Сенат депутаттары жәбірленушілерге зиянды өтеу қоры туралы заң жобасын бірінші оқылымда қарады. Бұл негізінен қылмысты құқық бұзушылықтар кезінде зардап шеккен азаматтарға өтемақы төлеуге қатысты. Құжат арқылы оны құқықтық әлеуметтік және ұйымдастырушылық тұрғыда реттеу көзделген. Атап айтсақ, жерлеу, емдеу, айықтыру және басқа да шығынды шараларға байланысты материалдық ауыртпалықтарды азайту. Бұл сенаттың осы жылғы соңғы жалпы отырысы. Бүгінгі күн тәртібі де ауқымды болды. Депутаттар тұтас 7 заң жобасын талқылады. Арасында өтемақыдан бөлек мемлекеттік аудит, шетелдермен стратегиялық әріптестік жөніндегі келісімдер де бар.